Елордада халықаралық Гарвард конференциясының ашылу салтанаты өтті. Ауқымды шара Назарбаев университетімен бірлесе ұйымдастырылған. Форум 40-тан астам елден келген 500-дей студент пен жас көшбасшылардың басын біріктірді. Осылайша Назарбаев университеті 4 күнге халықаралық мәдениеттер мен дәстүрлерді біріктіретін орталыққа айналады. Аталмыш конференция бүкіл Азия тынық мұхит аймағы үшін маңызды. Сондай-ақ бұл қазақстандық жастарға әлемдік деңгейдегі мәселелердің шешілуіне өз үлесін қосуға теңдессіз мүмкіндік бермек. Конференцияға қатысушылардың ортақ мүддесі әлемді жақсарту. Қазақстандық студенттердің осы форум аясында талқыланатын тақырыптары бойынша өз айтары бар деп ойлаймын. Жиында Азия алдында тұрған ең маңызды экономикалық, саяси және әлеуметтік мәселелер талқыланбақ. Осындай шараларды жиі өткізіп тұру керек деген пікірдемін.